Облыс әкімі Уәлиханов ауданына жасаған іссапары барысында халықпен кездесіп ағайынның базынасын тыңдады. Бұл береке ауылы. Мұндағы кездесу кешқұрым басталды. Жергілікті тұрғындарды күрмеуі күрделі бірнеше мәселе алаңдатады. Оларды Құмар Ақсақаловқа Жанбір Шахметов есімді азамат рет-ретімен жеткізді. Елді мекенде енді мынау свет жағдайы. Менің бала кезімде болатын, осы трассамен отырмыз. Күн күркіресе болды, сөнет те қалады. Жер мәселесі. Сонда жерімізді Айнаш ханымға айтқанбыз, өзіміздің әкімге. Осы жеріміздің бәрін шекарамызды сызып берсеңіз екен, қай жерді шауға болады, қай жерге мал бағуға болады. Жарық мәселесі жиын барысында шешімін тапты. Өңір жетекшісі жергілікті атқарушы орган өкілдеріне қосымша трансформатор орнатуды тапсырды. Ендігі проблема жер. Төңірекке қатысты түсінбеушілік 2011 жылы жүргізілген мал санағына байланысты туындаған. Қаратал ауылында 10 мың гектар земля населенностьімізде. Береке ауылында негізі 7 мың гектар бар. 7 мың гектар. 7 мың гектар. Енді бұл кісілер айтып отыр. Ауылдың жерлері. Ауылдың жерлері мал бағылатын. 2011 жылы негізі жасалынған бұл границалар. Определенно. 2011 жылы. Енді бұл кісілердің талаптары жаңағы Қараталды 10 мың гектар ғой біздерге. Сол жаңа Қараталға кіріп кеткен елдерді кеңейту керек, береке ауылына кіргізу керек дейді. Қаратал жағына көбіректеу кетіп қалды. Себебі ол 2011 жылдары бұл ауылда малдың саны аз болды. Ауылы аралас, қой қоралас, қос ауыл арасындағы жер мәселесі келесі мал санағын өткізгеннен кейін шешімін табады. Қазіргі таңда елді мекен тұрғындары бұған қарсылық танытпай дайындалып жатыр. Шаруа аяқталғаннан кейін жайылымға арналған аумақ қайта бөлініп, шекара сызылады. Берекеде ұялы байланыс пен интернеттен нашар. Карантин кезінде қашықтықтан оқыған студенттер біраз қиындық көріпті. Бұл проблемаға қатысты аймақ басшысы Құмар Ақсақалов былай деді. 250 адамнан көп тұратын ауылдарға мынау желіні тарттық интернетті. Енді бүткіл ауылдар сонымен бітті. Енді 250 адамнан аз тұратын ауылдарға осы интернетті қазір тартып отырмыз. Міндетті түрде берекеге де интернет желісі келеді. Берекеден кейін Құмар Ақсақалов іргедегі Құлыкөл ауылына ат басын бұрды. Шалғайдағы ағайынның басты проблемасы ауыз судың сапасы. Мұнда құдық бар, бірақ одан алынатын тіршілік көзі білікті маманның жоқтығына байланысты тазартылмайды. Салдарынан елді мекенде денсаулығы сыр берген жандардың саны ұлғайыпты. Очистканы істей алмай жатқан неден? Ол ана немецкий производство, немецкий бүкіл немен технологиямен жасалған. Сондықтан оны компьютерщиктер керек, специально оған оқыған істейтін адамдар керек. Қараталдан екі адам алды, сол екі адамды жібереді оқуға. Содан басталады, содан істейді. Сол жақтан су келетін болады. Суға қатысты мәселе жақын арада шешілуі қажет. Құмар Ақсақалов энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Бақыт Ілиясовты Құлыкөлде қалдырды. Атқамінер бірнеше күн ауылда болып, проблеманы бір жақты етуі керек. Елді мекен тұрғындары жақын маңайдағы жолдардың сапасы жөнделіп жатқанын алға тартады. Оа жауапсыз компаниялардың кесірінен мемлекет қаржысы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кете ме деп алаңдайды. Әрине, анау подрядчиктер, әртүрлі подрядчиктер болады. Бірақ қана кәдімгіденше танау, олардың жұмыстарын түзетін өздеріңіздің де бір талаптарын болу керек міндетті түрде. Ана специалистерді қарайды. Бір кішкене ғана бір қателік болса, кәдімгіден жазып алыңдар, түріп алыңдар, айтқан сөздерінде жазып алыңдар. Тиісті органдарымыз бар. Бұл ашық конкурс. Ұтып алады да сосын жүреді. Бір ішінде бір ғана печати бар қолында. Ондай да бар, аз емес. Бірақ барлығына да бірігіп қадағалау керекпіз, жігіттер. Сонда ғана бір жақсы бір нәтижесі болады. Құлкөлдегі жиын түн ортасында аяқталды. Облыс әкімі әр мәселені тыңдады, шешу жолдан талқылады. Кездесуде жоспарда мәлім болды. Келесі жылы ауылдағы 4 ұзын және 2 қысқа көшеге асфальт төселмек. Жобаға 200 миллион теңге қаражат бағытталады. Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, МТРК.